Сәлем, достар! Сәлем, достар! Бүгін біз сендермен тағы бір қызықты ойын ойнауға дайынбыз. Ал сендер бүгінгі ойынды тамашалап, және де Ерсұлтанның өнерін көруге асық болып отырған шығарсыңдар. Жалпы, Ерсұлтан, сенің жасырын өнерің бар ма? Мен білмейтін. Әке, сіз мен туралы бәрі бүгін білесіз ғой. Достарға айтып бермесі. Ал сен туралы мен не білем? Сен сабақ оқисың, және де спортта ойындар, футбол ойнағанды жақсы көресің, футбол ойнайсың, және де сен жақсы билейсің, сен актерлық шеберлікке қатысасың, және де ән айтасың ғой, ән де айтасың. Міне, осында сенің өнерлерің. Әке, тұра тұрмыз, айтайым, мен тағы да пианино тартай аламын. Пианино ойнай аласың ба? Біздің үйде пианино жоқ қой. Әке, менің сыныптасым пианинаға барады, ол маған ноталарды үйретіп жүр. Онда бұл да бір ерекше өнер екен. Әке, айтайын дейін, сіз неге менің өнерімді сұрадыңыз? Сенің жасырын өнерімді сұраған себебім, біздің кейбір достарымыз, мысалы, өздерінің жасырын өнерлерін ешкімге айта бермейді, олардың барлығын құпия ұстайды. Мына жақта сондай бір құпия ұстап жүрген біздің досымыз бар сияқты. Ла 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 ла, жаз апаның ауылына бар дедім қыдырып, бір қожа каналымнан шықты ойнақтап жүгіріп. Нені жақты? Генаны қарашы, қандай тамаша, өнері де керемет, әнді де жақсы айтады екен, е? Ой, кешіріңіздерші, мен сендерді байқамай қалдым. Гена, сен тап-табаша өлен айтады екенсің. Ой, кешіріңіздерші, мен сендерді байқамай қалдым. Рас па, Ерсұлтан? Ия, сен әнді керемет айтады екенсің. Мұндай өнерің бар болса, неге жасырып жүрсің, Гена? Олай жасыруға болмайды ғой. Я, сен... Бағы талантты шығару керек. Сен олар мен достарға бөлісуің керексің. Ой, рахмет, мен ондай өнерімнің бар екенін өзімде білмеппін. Ой, айтпақшы, мен басқаларға ұнамай қалады ма деп ұяламын. Қорқпа сен, Гена, біз саған көмектесеміз. Я, Гена, мұн бәрі бірде бәрі ғына сенің өлеңің ұнайды. Ерсұлтан, бүгін біз концерт ұйымдастырамыз. Шынымен бе, әке? Ия, шынымен біз бүгін концерт ұйымдастырамыз. Бірақ бізге бір мәселе бар. Білесің бе қандай мәселе? Бүгінгі біздің концертімізге қатысатын әнші ауырып келе алмай қалды. Біз оның орнына Генадан сұрап көрсек қалай болады екен? Табылған ақыл, әке. Оның үстіне Гена мен оның жандағы досын Димон екеуін біріктіріп шығарсақ қалай болады? Олсын қалай сесек екен? Оларға бүкілін айтып берейік. Ендеше Гена ән айтып тұрса, ал Димон жанда билеп тұрса. Келе ме? Келет. Ендеше біз қазір ханшайымды шақырып, бүгінгі концертімізді бастайық. Ал бірінші Генадан сұрап көрейік. Гена, сенің бізге көмегің қажет болып тұр. Лаф, қандай көмек жасауым керек? Гена, бүгінгі концертке ән айтып берші. Біздің әншіміз ауырып қалыпты. Сен керемет айтасың ғой. Мен бірақ ұяламын ғой. Мен қайтып айтамын. Ұялма, біз сені қасында боламыз. Жарайды, айтсам айтып көрейін. Онда мен дайындалайын. Жарайды, концерт бүгін болады. Қаншайым концертті бастайды ғой, Ерсұлтан, солай емес пе? Ия. Ендеше көрермендердің барлығы мына жерге тұрғызайық. Барлығы сахнаның алдына жиналсын. Тыңдаңыздар. Бүгін кешкісін орталық алаңда үлкен концерт болады. Ал сахнаға шығатын өнерпаздар әзірге сендерге тосын сый болады.
Алақай, алақай, бүгін концерт көреміз. Алақай, алақай, бүгін концерт болады. Дайындау керек. Да, мен бірінші қатарға отырамын. Мен сол жерден жақсы тамашалайтын боламын. Қане, балалар, балықтарың шуламай орталық алаңға жиналыңдар. Жүріңдер концерт тамашалайық. Да, қане, мен бірінші. Сонымен барлығын орталық алаңға орналастырайық. Шықтан мәзірге тұрсын. Мынау біздің Димон Бейше, ол арт жаққа кетсін. Ол мына жерге отырсын. Бұл отырғыз қойға да болатын сияқты? Жоқ, отыра алмайды екен. Сондықтан бұл түрі көріп тұрсын, е, бәрі? Олар алдынан көргісі келді. Енді алды ғой, міне сахна. Енді ханшайымды шығарайық. Ал қанеке сахнаға, ханшайым келеді. Қайырлы күн, қонақтар. Барлықтарың бүгінгі мерекелік концертке қош келіпсіңдер. Алақай, шапалақ, қошемет. Концертті жүргізетін мен ханшайым, және де біздің келесі өнерпаздарымызды ортаға шақырамыз. Бірінші болып сахнаға Гена және оның досы Димон екеуі шығады. Ал ханшайымды сахнадан түсіріп қояйық. Гена дейді, ол менің досым ғой, Гена ән айтады. Ал Димон, Димон, сен керемет талантты доссың. Сен білесің бе? Қазір. Ал қанеки, құрметті достар, мен сендерге өзімнің сүйікті әлімді орындап берейін. Кеттік. Жазда паммен ауылына, қары бедім қадырып, бір қошақан алдымнан, шақ тойнақтап жүгіріп, ақмандайлы ай мекен, шекер мекен, бау мекен, кеттім оны сағынып, қожа қаным қайды екен. Алақай, жұлғыр шапалақ, алақай, жарайсың Гена. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, а-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, а-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай. Гена, сен әнді тамаша айтқансың. Рахмет, барлықтарыңызға рахмет, қошеметтеріңе. Димон, сенің бұндай өнеріңді мен білмеппін, сен өте керемет жансың. Рахмет, досым, йоу! Ал, қанеке, сахнадан түсіріп жіберейік. Мінекей, достар, бүгінгі біздің мерекелік кешіміз сендерге ұнады ма? Иә, тамаша концерт болды. Тамаша, бұл кеш маған өте қатты ұнады. Маған қатты ұнады, алақай, алақай, алақай. Бұнда кеште тағы да бола берсе ғой, біз көбірек көретін едік. Бүгінгі кешке арнай уақыт бөліп келгендер үшін сендерге алғыс айтамын. Барлықтарың бүгінгі мерекелік кешті тамашалағандарың үшін көп-көп рахмет. Сау болыңдар. Ерсұлтан, саған көп рахмет. Біздің барлық өнерімізді паш етіп, Димон екемізді осылайша сахнаға итермелегенің үшін, және де демеу бергенің үшін көп рахмет. Сендерге де рахмет өлең айтып бергендеріңе. Достар, сендерде де өнерлерің болса, сендер оны жасырмаңдар. Сендер олармен одан да бөлесіңдер, яке? Дұрыс айтасың, сол кезде жан-жаққа барлығына қызықты болады. Ең басы талаптыға нұр жауады. Сондықтан барлық өнерлеріңді жан-жақтағы достарыңа көрсетіңдер. Достар, ән айту қасиеті барлығына бірдей беріле бермейді. Бұл да өнердің үлкен шыңы болып есептеледі. Сондықтан шыңдала беріңдер. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Келесі кезгескенше сау болыңдар! Сау болыңдар!